Сәлем бәріне, бүгін 7 сынып алгебра кітабының есептерін шығаратын боламыз. Ең бірінші есеп 35-те 9-шы есеп. Бұл жерде теңдеуді шешіңдер деген. Теңдеуді шешу үшін бізге жақшаларды ашу керек, өздерің білесіңдер. Ал жақша ашу формуласы бізде осы екі формуланың көмегімен болады. Яғни қосындысының квадраты және де айырымның квадраты болады. Ал бастайық, ең бірінші ашып бастауымыз керек. Формулаға қарап жазам. 7х квадраты минус 2 көбейтілген 7х көбейтілген 5 қосылған 5 квадраты қосылған 67х минус 49х квадрат тең минус 2. Енді 7-нің квадратында жазу керек. Сонда шығады 7-нің квадраты бізде 49-ға тең. 49х квадрат минус мұнда 14-ке 5-ті көбейткен кезде шығады 70х қосылған 5-тің квадраты бізде 25 қосылған 67х минус 49х квадрат тең минус 2. Қысқаратын сандар бізде минус 49х және де жаңа 49х квадрат яғни. Енді х-тарды бір жаққа жинастырамыз. Х қосылған 67х минус 2 және минус 25-ті жазамыз. Минус 70х-ке плюс 67-ні қосқан кезде шығады минус 3х тең. Мұнда бізде минус 27 саны шығады. Х-тің мәні бізде 9-ға тең. Екіншісінде мұнда да дәл солай жақшаны ашу керек. Сонда 196х квадрат минус жазамыз 14-тің квадрат және х-тің квадратын жазу керек деген сөз. Плюс болады 2 көбейтілген 14х көбейтілген 3 плюс 3-тің квадраты жаққа жабылады плюс 80х болады тең минус 5. Енді жақшаны қайтадан ашамын. Минус 14-тің квадраты бізде 196 қасында х квадрат қосылған. Мұнда мен қателесіп кетіпті. Минус болады жақшаның сыртындағы мен плюс пен минус қайнал кетеді. Сонда 14-ті 2-ге көбейткен кезде 14-ті 6-ға көбейткен кезде шығады 84 саны. Қасында х плюс 3-тің квадраты бізде 9 санына тең. Мұнда дәл солай минус болады 9 қосылған 80х тең минус 5 болады. Енді қысқаратын сандарға қарайық. Мұнда 196х квадрат және минус 196х квадрат болады. Енді х-тарды бір жаққа теңестіріп алайын, бір жаққа жинастырайын. Сонда минус 84х қосылған 80х минус 9 мұнда тең болады. Және мына жерде камераға түсірілмей қалыпты, осылайынан болады. Мұнда 9 минус 5 болады, шығады 4. Мына жерде минус 4х шығады, х тең минус 1-ге болады. Үшіншісінде минус 2,89х квадрат қосылған 1,17-нің квадраты көбейтілген х-тің квадраты қосылған 2 көбейтілген 1,17х көбейтілген 2 қосылған 2-нің квадраты қосылған 0,12-нің х тең 11. Сонда минус 2,189х квадрат қосылған 1,17-нің квадраты бізде 2,189х квадрат қосылған болады. Мұнда 2-ні 2-ге көбейткен кезде 4, 4-ті 1,17-ге көбейткен кезде шығады 6,18 саны. Қасында х бар, қосылған 2-нің квадраты 4-ке тең, қосылған 0,12-нің х тең 11. Енді қысқаратын сандар ол мынау және де мынау, себеп таңбалары әртүрлі. Келесі енді қалған бізде 6,18х плюс 0,12х тең 11 болады мұнда. 11 минус 4 болады. Плюс анжақ келесі бөлікке кеткен кезде минус қайнал кетеді. Сонда мұнда бізде шығады
7х тен 11-ден минус 4 азайтқан кезде шығады 7х-тен 1-ге. Мына бізде тен деген сөз. Төртіншісінде мұнда тоже солай ашамыз. Жақын ішіне жазсаң жарайды. 2,4-тің квадраты көбейтілген х-тің квадраты минус болады бұл кезде. Мына формулаға қараған кезде 2 көбейтілген 2,14х көбейтілген 1 қосылған болады. 1-дің квадраты. Жақы жабылады. Минус 0,12х минус 5,176х квадраттен 3. Енді 2,14-тің квадраты бізде 5,176 қасында х квадрат болады. Минус 2-ні 2,14-ге көбейткен кезде 4,18 х қасында бар. Плюс 1-дің квадраты 1. Минус 0,12-нің х минус 5,176 х квадраттен 3. Енді қысқаратын сандар ол таңбалар әртүрлі болу керек. Сонда таңбалар әртүрлі міне минус және де плюс сандар. Енді қалған бізде минус 4,18х плюс мұнда минус дегенім 0,12х-тен 3 азайтылған 1 болады. Сонда минус 4,18х-тен минус 0,12х болған кезде шығады минус 5х саны. Тен 3-тен 1-ді азайтқан кезде шығады 2х. Бізде 2-ні бөлеміз 5-ге. Мұнда жауабы осылайынан болады. 3-тен 1-ді азайтқан кезде 2. 2-ні минус 5-ге бөлеміз, шығады минус 0,14 саны. Осы есеп жайлы сұрақтарыңыз болып жатса, комментарияға жазып кетіңіздер. Міндетті түрде жауап беруге тырысамын. Келесі есеп 35-те 10-шы есеп. Бұл жерде теңдеуді шешіңдер деген. Теңдеуді шешу үшін бізге осы 2 формула қажет. Бұл жерде формула басқаша. Формула 35-те 9-дан басқашалау. Бұл жерде қосындысының кубы және де айырымның кубы берілген. Ал енді біріншісін бастайық. Ең бірінші жақшаны ашайын. 5 2-нің кубы қосылған 3 көбейтілген 2 деген сол. 3 көбейтілген 2-нің квадраты көбейтілген х. Қосылған 3 көбейтілген 2 көбейтілген х-тің квадраты. Қосылған х-тің кубы болады. Минус 5х. Егер де бұл түсінбей жатсаңыздар, бұл менде жақшаның ішіндегі мына формуланың ашып жатқан түрі. Минус 5х куб тен 28х қосылған 30х квадрат. Енді 2-нің кубы бізде 8-ге тен, 8-ді 5-ге көбейткен кезде шығады 40. Қосылған 2-нің квадраты 4, 4-ті 3-ге көбейткен кезде 12, 12-ні 5-ге көбейткен кезде алып басқасында х бар. Қосылған 3-ті 2-ге көбейткен кезде 6, 6-ға 5-ті көбейткен кезде 30, басында х квадрат бар. Қосылған х-тің кубы минус 5х куб тен 28х қосылған 30х квадрат. Енді қысқаратын сандарға қарайық. Қысқаратын сандар 30х квадрат және де 30х квадрат. Енді бізге х-тарды бір жаққа жинастыруымыз керек. 60х. Мына жерде х кубты 5-ге көбейткен кезде шығады 5х куб. Значит, бізде 5х куб және де минус 5х куб қысқарылады. Енді бізде қалады минус 28х тен болады минус 40, яғни 40. Келесі бөлігіне кеткен кезде минус 40 болып барады. 60-тан 28 азайтқан кезде 32 қасында х бар, тен минус 40 деп жазып қойын. Енді х-ті табайық. Х бізде минус 40-ты 32-ге бөлген кезде шығады минус 1,125 саны. Сонда екіншісінде 54х квадрат қосылған 6 х-тің кубы. Мына жерде минус болады. 3 көбейтілген а-ның квадраты х-тің квадраты және де b болады. Яғни көбейтілген 3 болады.
қосылған 3 көбейтілген x көбейтілген 3-тің квадраты минус 3-тің кубы жаққа жабылады, тең 162 қосылған 6x куб болады. 54x квадрат қосылған 6x куб. Мұнда 3-ті 3-ке көбейткен кезде 9, 9 6-ға көбейткен кезде шығады 54, қасында минус 54x болады. Қасында x квадрат деген минус болады, плюс болады. 3-тің квадрат 9, 9-ды 3-ке көбейткен кезде 27, 27-ні 6-ға көбейткен кезде 162 x бар, қасында минус. Мұнда міне 3-тің кубы бізде 27, 27-ні 6-ға көбейткен кезде 162 тең 162 қосылған 6x куб. Енді қысқаратын сандарға қарайық. Қысқаратын сандар бізде 54x квадрат минус 54x квадрат 6x куб және де 6x куб болады. Енді 162x'ті қалдырамыз. Тең 162 да қосу болып кетеді. 162. Енді 162x тең 162-ні қосқан кезде 324 шығады. X тең бізде 2-ге тең. Үшіншісінде бұл жерде кішкене сәл басқашалау, бірақ та бізге ең кішкентай, мынау ең кішкентай жақша, мынау ең кішкентай жақша. Және де осы ең кішкентай жақшаның кубын табуымыз керек. Ол қалай десеңіздер, бізге міне x қосылған 9 сыртында куб болу керек. Яғни мынау күйге ауыстырамыз, мына жердегі. Мынаған ауыстырамыз. Куб тең болады минус 7. Мынаны жазбаймыз. Мына үлкен жақсаны жазбаймыз, себебі бұл мынаған тиесілі. Минус 7, минус 4. X қосылған x-тің кубы. Енді x-тің кубы бізде x куб қосылған 9-ның кубы бізде 729-ға тең минус 7, минус 4. X қосылған x-тің кубы. Енді бізде қысқаратын сандар x куб және де x куб. Мынау x-ті мына жаққа жіберген кезде 4x болып кетеді. Мына жерде минус болып тұр, ал теңнің ар жағына жіберген кезде 4x болып кетеді. Тең минус 7 минус болады мына жерде 729. 4x тең бізде минус 736. X минус 736-ны бөлеміз 4-ке шығады минус 184 санына. Келесі мына жерде дәл солай, мынау ең кішкене жақшаның кубын жазуымыз керек. X куб минус 2x минус 331 тең. Енді x-тің қосылған 11 сыртында куб деп жазып қоямыз. Енді x куб минус 2x 331, яғни жақшаны енді ашамыз. X-тің кубы қосылған 11-дің кубы бізде 1331-ге тең. Енді қысқаратын сандар бізде мынау x куб және де x куб. Енді x-тарды бір жаққа жинастырайық. Минус 2x тең 1331. X бізде нешеге тең? X бізде минус 831-ге тең. Бесте 11-ші есеп. Бұл жерде теңсіздікті шешіңдер деген. Теңсіздікті шешу үшін бізге x-ті табу керек. Ал бастайық. Бізге мына формула қажет, екі формула. Мен ойымша сендер білесіңдер бұл формулаларды. Ал бастайық. Ең бірінші x-тің квадраты қосылған 2 көбейтілген x көбейтілген 8 қосылған 8-дің квадраты минус x квадрат. Мына жерде 11x болады. Енді 2x қосылған
2-ні 8-ге көбейткен кезде 16, қасында x бар. Қосылған 8-дің квадраты 64-ге тең. Минус x-тің квадраты 11x. Міне таңбалар әртүрлі. Енді бір жаққа біз x-тарды жинастырамыз. 16x минус 11x болып кетеді. Таңбасын жазамын. Және де минус 64 болады. Енді 16x-ның минус 11x азайтқан кезде шығады 5x. Таңбамыз дәл солай қалады. Минус 64. X-іміз таңбасы солай қалады. Айтқанымдай 64-ті бөлеміз 5-ке тең шығады. 0,8 саны. Ол бізде, яғни жауабы x минус шексіздік минус 12,8-дің 8-ге дейін болады. Келесі екіншісінде минус жақын ашамыз. 9-ның квадраты минус 2 көбейтілген 9x қосылған болады. X-тің квадраты жақ жабылады. Таңбасын жазамыз. Минус 2x. Енді шашыны қайтадан ашамыз. Минус 9-ның квадраты бізде 81-ге тең. Минус болады. Плюс болады. Себебі минус пен минус плюс қанал кетеді. 2-ні 9-ға көбейткен кезде 18x қасын болады. Минус болады. x квадрат. Қысқаратын сандар бізде x квадрат және де минус x квадрат. Енді x-тарды бір жаққа жинастырайық. 18x плюс 2x таңбасы қалады. Мұна минус 81 плюс 81 болып барады. Плюс 81. Мұна плюс жазбай қойға болады. Байқамай жазып қойдым. Енді 20x мұна жерде 81 болады. X-ті табамыз. X бізде 81-ді бөлеміз 20-ға тең болады. 4,105-ге тең. Сонда жауабы бізде x болады. 4,105-ге 4,105-тен плюс шексіздікке дейін. Бұл жерде де таңбасы ауыспайды. Үшіншісінде дәл соланың жақшаны ашамыз. 12-нің квадраты плюс 2 көбейтілген 12 көбейтілген x плюс x-тің квадраты. Таңбасын жазамыз. X квадрат плюс 21x. 12-нің квадраты бізде плюс 2-ні 12-ге көбейткен кезде 24 болады. Қасында x плюс x квадрат плюс 21x. Енді қысқартамыз. Енді x-тарды бір жаққа жинастырамыз. 24x минус 21x минус 144-ге тең болады. Енді 24-тен 21 азайтқан кезде 3x таңбасы дәл солай қалады. Минус 144x тең болады. X үлкен немесе тең минус 48 саны. Төртіншісінде x квадрат минус болады. Мына жерде 2 көбейтілген 25 көбейтілген x плюс болады. X-тің квадраты қосылған 25x x квадрат. Жақын ішіне 25-тің квадраты бізде 625-ге тең. Минус болады. 2-ні 25-ге көбейткен кезде 50, қасында x. Қосылған x-тің квадраты плюс 25x. Енді қысқаратын сандар x квадрат және x квадрат. Жағына x-тарды жинақтайық. Шында минус жағына 50 болады. Жағына 50x минус 25x. Таңбасы ауыспайды. 625 болады. Енді 50-ден 25 азайтқан кезде 25x. Мына таңбасы 625x-тен болады. Бізде 625-ге бөлген кезде шығады 25 саны. Енді
x-тің жауабы бізде x бізде 25-тен кіші, сондықтан минус шексіздік тең 25-ке жетпейді. осылайынан шығарамыз. егер де түсінбей жатқан жерлерің болса, комментарияға жазып кетіңдер, мен міндетті түрде жауап беруге тырысамын. Және де балалар, менің әр видеоларымды 97% адам тіркелмей қарайды. Сол себепті мені қолдау ретінде тіркеліп кетіңіздер каналға. Және де мен сендер үшін тағы да есептер шығаратын боламын. Ал мына 3% адамдарға әрине де рахметімді білдіремін.